Міне. Ассалаумағалейкум, канал көрермендері. Міне, мынау біздің бүгінгі республикалық көрмеміз. Ассалаумағалейкум. Шымкент қаласында Қажымұқан стадионында болуда. Көрмеге міне көптеген лақтар келіп тұр. Мына жердегі мына лақтардың барлығы бүгінгі жеңімпаздарға берілетін хадия ретіндегі лақтарымыз. Арғы бетіндегі лақтар, олар жарысқа қатысатын лақтар. Мына бұл жерде нубийский де бар, альпи де бар, занин де бар, әртүрлі лақтар бар. Одан кейін мыналарымыз уже ешкілер, альпийский, занин, әртүрлі нубийский ешкілер. Желіндерінен қазір сүт тамып тұр. Жамағат толық жиналуда. Желіндері барлығы өте жақсы ешкілердің. Мына жерде текелер. Мыналар альпийский пиакок теке, нубийский теке, альпийский, битал, занин, әртүрлі текелер келген.